Номер бірінші Алматы Қазақ мемлекеттік гуманитарлық педагогтың колледжінің арнайы пәндер оқытушысы Жаңабекова Жанар Жаңабекқызы. Менің кредом: сен де бір кірпіш дүниеге кетігің тап та бар қалан. Білім алу, мамандық таңдау, рухани ұстамдарды қалыптастыру, қоғамдағы өз орнын табу секілді әлеуметтік кезеңдерден өту – өмір заңдылығы. Бәрімізге белгілі, қазіргі жаһандану заманында адамдардың күйзелістер мен қиыншылықтарға ұшырауы күннен күнге артуда. Адам өмірінің динамикасы, социум талаптарының деңгейі артып, мәселелерді шешу күрделеніп отыр. Психологиялық көмек – өмірлік қиын жағдайға душар болған тұлғаға психологиялық ағарту, психологиялық диагностика, психологиялық профилактика жүргізу арқылы психологиялық қолдау көрсетуге бағытталған қызметтер кешені. Қамығу, күйзеліс, жабығу, торығу – күйзелістің ақыр соңында адамның өзін өзі саналы түрде басқара алмауына әкеледі. Жыл сайын психологтың кеңесіне жүгінетін адамдардың санының өсу үрдісі байқалады. Оның ішінде балалар да, студенттер де, еңбекке қабілетті халық та, зейнеткерлік жастағы адамдар да бар. Мен қоғамда өзекті проблемалар орын алып отырған Отан қорғаушы курсанттар мен кішкентай бүлдіршіндерге психологиялық көмек беруді жөн көрдім. Осы салалардағы атқарған қызметім туралы айта кетсем, қаламыздағы радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының курсанттарымен бірлесіп жұмыстар жүргізіп келеміз. Психологиялық көмектің мақсаты – курсанттардың кәсіби қалыптасуына, жеке өсуіне жәрдемдесу, олардың психикалық денсаулығын қолдау және нығайту. Радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының төртінші курс курсанты, курсант Құдайберген. Жанар Жанабекқызы психология жаттығулар барысында курсанттармен белсенді жұмыстар жүргізіп жүреді. Осы 4 жылда ол кісі әртүрлі тренингтер ұйымдастырды. Отан алдымызда қызметімізді адал атқаруға ақыл кеңестерін беріп жүреді. Адам тағдыры ұстара жүзінде тұрған уақытта әр жүрекке мейірімділік шуағын ұялатып, адамдар арасында махаббат пен достықты, адалдық пен шыншылдықты, ақпейілділік пен дархандылықты нығайта түсетін жан өте қажет. Жанар Жаңабекқызы психолог ретінде біздің балабақшамызға көп көмегін тигізіп жүр. Балалар ол кісіні өте жақсы көреді. Әрі бұл кісі де баламен жұмыс жасайтын нағыз маман ретінде біз Жанар Жаңабекқызының еңбегін жоғары бағалаймыз. Мен психологиялық көмек беруші ретінде жас өскіннің жетіліп өсуіне, тамырын тереңге жайған бәйтерекке айналуына септігін тигізер бағбаны болуға аянбай еңбек етемін.